Қазір колледж бен университетте оқу жылы аяқталып дипломын қолына алған студенттер жұмыс іздеп абдырап жүр. Бұл ретте білімін аяқтаған түлектер үшін Петропавл гуманитарлық колледжінде екі қолға бір күрек іздеген жастарға бос жұмыс орындарының жәрмеңкесі ұйымдастырылды. Бүгінгі нарықта қандай мамандар тапшы? Ол жөнінде толығырақ келесі бейнематериалымызда. Мұндай бос жұмыс орындардың жәрменкесі жылда колледж немесе университетте оқу жылының аяғында өткізіледі. Ұйымдастырылған шара арқылы білімін аяқтап жатқан түлектерге өз мамандығы бойынша екі қолға бір күрек табуға жеңіл. Өзіне тиімді ұсыныстарды қарап жүрген Саят Абдырахманов биыл Петропавл гуманитарлық техникалық колледжін тәмамдауда. Ол бүгінгі жәрменкеге қаржы саласы бойынша бос жұмыс орнын табуды діттеп келіпті. 2005 жылы колледжді қызыл дипломға бітіретін ниетім бар. Сол мені дипломды бітіргеннен кейін, яғни сұрақ туындайды, ол яғни қайда жұмысқа барам деген сұрақ. Осы бізде студенттерге көмектесетін жақсы бір ұйымдастыратын іс-шара, ол осы мамандықтар жәрменкесі, яғни бос орындар жәрменкесі ұйымдастырылғанына өте өзім үшін қуаныштымын. Жалпы биыл Петропавл гуманитарлық техникалық колледжін тәмамдап жатқан таудай талау бар талантты жастардың ұзын саны 200-ден асып жығылады. Аталмыш білім ошағы өз студенттерін жыл сайын тұрақты жұмыс орнымен қамтып отырады екен. Бізде үлкен әлеуметтік партнер дейді, социальный партнер, ауыл Мұнаймаш, бізге көп кісі барады соған. Сосын көп кісі барады біздің өзіміздің технопаркқа. Бірнеше выпустың балалары сонда жұмыс істеп жатыр. Бізде 70-75%, почти 80%-ға дейін трудоустройство бар. Бүгінгі жәрменкеге қатысып отырған 19 мекеменің бірі Петропавл ауыр машина жасау зауыты акционерлік қоғамы. Бұл кәсіпорында негізінен технолог, қырнаушы, фрезерші сынды мамандар тапшы. На сегодняшний день у нас 12 вакансий. Қазіргі таңда біздің кәсіпорында 12 бос жұмыс орны бар. Оның дені инженерлік техникалық сала бойынша. Осы жазда зауытта машина жасау колледжінің студенттері өндірістік тәжірибеден өтті. Олардың арасында салмақты жауап деген азаматтар жұмысқа орналасты. Бүгінде міне маған сұхбаттасуға екі жігіт келді. Олардың анықтамаларын жазып алдым. Басшылық қолдаса оларды жұмысқа аламыз. Жалпы үстіміздегі жылы тағы да осындай жәрменке ұйымдастыру солтүстік Қазақстан облыстық білім басқармасының жоспарында. Риат Шони, Роман Куценко, муниципалдық телеарна.